Армысыздар халайық. Сәлеметсіздер ме біздің сүйікті көрермендер. Ара қаптасап, 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысы өздеріңізбен қайта жүздесіп отырмыз. Мейрамбек, сен шоколадтың пайдасы туралы не білесің? Енді шоколадтың пайдасымен қатар зияны да бар дегенді естігем. Жоқ, жапон студенттері емтиханға міндетті түрде атауы баршамызға танымал шоколадты алып кіреді екен. Сонда қалай, шоколадты жеу арқылы білімді болып кете ме? Жоқ, оның атауы міндетті түрде жейеміз деген мағынаны білдіреді. Сол үшін. Шынды да қызық екен. Сол шоколадты мына біздің ойыншыларымызға берсек. Оның қажеті жоқ деп ойлаймын. Біздің ойыншыларымыз онсыз да білімді. Өте дұрыс. Біздің ойыншыларымыздың білімі мен біліктілігін, өнері мен ерекшеліктерін білетін боламыз. Ендеше бүгінгі апталық ойыншылармен таныстырып өтейік. Алғашқы қатысушымыз Сақыпжамал Нұғманова, Қостанай облысынан. Қайырлы күн ағайын. Менің өмірлік ұраным ешқашан еш нәрседен тескенбей, болашаққа ашық жүзбен сеніммен қарау. Қандай да бір мәселені тек ақылмен ғана шешу. Арманым болашақта таңдаған саланың жоғары білікті маманы болып, елімнің жетіліп көркеюіне үлес қосу. Осы сәтті пайдалана отырып, мен өз туысқандарыма, достарыма, сыныптастарым мен ұстаздарыма үлкен жалынды сәлем жолдаймын. Бәрекелді. Келесі білімді қатысушымыз аяулым достам Ақмола облысы. Армысыздар Алталаштың айбынды ұрпақтары. Мен бүгінгі осы додаға келгеніме қатысуға мүмкіндік алғаныма өте қуаныштымын. Осы орайда мен атанама шексіз алғысымды білдіремін. Абай атамыз айтпақшы, адам баласы адам баласын ақыл, ғылым, ар, мінез деген нәрселермен озады. Басқа нәрселермен озым ғой демектің барлығы ақмақшылдық деген Абай атамыздың даналық сөзін мен әр қашанда жадымда ұстауға тырысамын. Ендеше бүгінде барлығымыз өзіміздің білімді екендігімізді көрсетейік. Және де осы сайыста сәттілік біздің серігіміз болсын дей келе, мен өзімнің туысқандарыма және мектеп ұжымына жалынды сәлемімді жолдаймын. Келесі қатысушымыз Шығыс Қазақстан облысының білімді ойыншысы Жандос Айдосов. Армысыздар, құрметті көрермендер. Менің өмірлік ұстанымым өзіңе сен, өзіңді алып шығар ақылың мен еңбегің екі жақтап. Менің жазғы демалысым көңілді және пайдалы өтіп жатыр. Себебі мен осы сайысқа дайындаламын деп көп еңбектендім және де көптеген мағлұматтар білдім. Тамаша. Сонау Маңғыстау облысынан келген келесі дарынды ойыншымыз Диас Өміров. Армысыздар, құрметті көрермендер. Мен 21 жасыр көшбасшы сайысына өз білімімді сынауға келдім. Менің өмірлік ұраным әр қашанда алға, тек өзіңе ғана сен. Осы сәтті пайдалана отырып, өзімді жетелей келген атанама, нағашыларыма, мектептегі сыныптастарыма, достарыма, ағайын тумаларыма жалынды сәлем жолдаймын. Иә, Диастың жан дүниесі жолдастыққа, туысқандыққа, жан жақындығын көрсетті. Тамаша. Келесі қатысушымыз да осал емес, сонау Атырау облысынан арнайы келіп отыр Таңнұр Төлегенова. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Менің өмірлік ұстанымым бағынбайтын белес жоқ. Олай деп ойлайтын себебім адам алға қойған мақсатына жету жолында сенімділік пен еңбекқорлық танытса, биік белестерді бағындырады деп ойлаймын. Және де мен осы жайтты пайдалана отырып, өзімнің туған туыстарыма, достарыма, мұғалімдеріме жалынды сәлем жолдаймын. Келесі білімді ойыншымыз Бекнұр Зиябек, оңтүстік Қазақстан облысынан. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Мен осы сайысқа өзім білімді сынау үшін келіп отырмын. Маған қолдау көрсетіп отырған барлық қазақстандықтарға, және әке шешеме, ата әжеме, туған туысқандарыма, мектеп ұжымына сәлем жолдаймын. Сайысқа түсер сайыпқырандармен таныс болдық. Енді ойын барысымен таныстырып өтейін. Қымбатты ойыншылар, 21-ші ғасыр көшбасшы зияткерлік сайысының төменгі лигасының шарты бойынша бір маусым бойы өнер көрсетті. Бірінші, екінші орын алған сайыскерлер арасында рейтинг жүргізіледі. Рейтинг нәтижесіне сәйкес үздік алтылық маусымдық ойынға жолдама алады. Ал маусымдық ойын жеңімпазы бағдарламамыздың 100 000 теңгесін иеленбек. Сәттілік серіктеріңіз болсын. Ойын соңында бүгінгі ойын нәтижелерімен қоса осыған дейінгі ойыншылардың рейтингісін тамашалауды ұмытпаңыздар.
Ойыншылармен таныстық, енді алғашқа айналымның ойын шартына көшейік. Қазір сіздерге тест түрінде ортақ 12 сұрақ оқимыз. Әр сұраққа жауап ретінде 3 нұсқа берілген. Сіздер берілген нұсқалардың ішінен дұрыс жауапты тауып белгілейсіздер. Әр дұрыс жауап бір ұпаймен бағаланады. Ойлануға 5 секунд қана беріледі. Берген жауаптарыңыздың дұрысыне бұрыстығын алдарыңыздағы компьютер түймесін басқаннан кейін жанатын. Көк және қызыл түс арқылы біліп отырамыз. Жауап дұрыс болса, көк түс жанады, қателессеңіздер, өкінішке қарай қызыл түс жанады. 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысы толығымен компьютердің және арнайы сарапшылардың бақылауында. Алғаш қайналым бәйге. Султан Махмуд Торайғыровтың алғашқы поэмасы. Таныстыру, адасқандар, қамар сұлу. Таныстыру. Ақын бұл поэмасында алаштың көсемдері Жақып Дулатов, Ахмет Байтұрсынұлы, Әлихан Бөкейханов сияқты тұлғаларды елге оқырманға таныстырады. Тік бұрыштан үлкен. Жазыңқы бұрыштан кіші бұрыш. Сүйір, доғал, толық. Доғал. Теңіздердің қандай түрлері болады? Тұзды, тұзсыз, шеткі, ішкі, үлкен, кішкентай. Шеткі теңіз, ішкі теңіз. Осылай болады. Абылайдың кеңесшісі болған атақты жырау. Шалкие жырау, сыпыра жырау, бұқар жырау. Дұрыс жауабы бұқар жырау әрине. 1989 жылы майындағы Франкфурттегі кинофестивальда бас жүлдеге ие болған Талғат Теменовтің фильмі. Адамдар арасындағы бөлтірік, қызғыш құс, махаббат бекеті. Адамдар арасындағы бөлтірік. Дүние жүзіндегі ең ұзын өзен. Ертіс, Енисей, Ніл. Дұрыс жауабы Ніл. Яс өмірівте 5 ұпай. Бекнұр Зиябек, Таңнұр Төлегенова, Сақып Жамал Нұғыманова, Аяулым Досан 4 ұпайдан иеленді. Ал Жандос Айдосовта 3 ұпай. Біз ойынымызды бәйге айналымның 6 сұрағымен жалғастырамыз. Теңіз пейзажы бейнеленген сурет. Натюрморт, ассорти, Марина. Марина. Арабтар сүзеген деп атаған қаған. Сұлу қаған. Бумын қаған, тон қаған. Сұлу қаған. Сценарий сөзінің латын тіліндегі мағынасы. Түсінік, ойын, сахна. Сахна. Жер сілкінісін зерттейтін ғылым саласы. Метеорология, сейсмология, экология. Сейсмология. Ең лас теңіз. Қара теңіз. Жер орта теңізі. Қызыл теңіз. Нұсқаның дұрыс жауабы жер орта теңізі. Алғашқы ғарышкер Юрий Гагарин қай айда ғарышқа ұшты?
Қазанда, сәуірде, маусымда. Сәуір айында. Көз ашып жұмғанша алғашқы айналым аяқталды. 12 сұрақтың нәтижесі төмендегідей. Бекнұр Зиябекте 10 ұпай. Диас Өмірівте де 10 ұпай. Сақып Жамал Нұғыманвада 8 ұпай. Аяулым Досан 7 ұпай. Таңнұр Төлегенвада 6 ұпай. Жандос Айдосовта да 6 ұпай. Қымбатты ойыншылар, екінші кезең шарты бойынша алғашқы айналымда жинаған ұпайларыңыз сақталады. Қазір сіздерге 5 сұрақтан әзірленген 6 ұяшық ұсынылады. Ұяшық сұрақтары алғашқы айналымда жинаған ұпай санына байланысты ойыншылардың орналасу тәртібі бойынша оқылады. Әр дұрыс жауап бір ұпаймен бағаланады. Егер ойыншы өзіне тиесілі ұяшық сұрағына жауап бере алмаған жағдайда, жүргізушінің қарсыластар деген сөзінен кейін түймені басқан алғашқы екі ойыншы ғана жауап бере алады. Естеріңізге сала кетейін, бұл мүмкіндікті пайдаланып, дұрыс жауап берген сайыскерге бір ұпай қосылады. Керісінше қателескен жағдайда бір ұпай алынады. Сондай-ақ, 6 ұяшықтың бірінде тосын сый жасырылғанын ұмытпаңыздар, оны ойын барысында түсіндіретін боламын. Әр сұраққа ойлануға 7 секунд беріледі. Екі айналым аяқталған соң ұпай саны аз үш сайыскер ойынды осы жерден тоқтатады. Ойыншыларды түсінікті болса, келесі кезең жорға. Бірінші сайысқа түсетін Бекнұр. Бекнұр, демалыс күндерің қалай өтініп жатыр? Жалпы демалыс күндері мен үшін жақсы өтіп жатыр, себебі мен отбасыммен біргемін. Жалпы мен өз басым отбасыммен демалыс өткізгенді ұнатамын. Демалыста кітап оқып ойнағанды жақсы көремін. Қандай кітаптар оқып жатырсың? Мен әдеби және тарихи кітаптарды оқимын көбінесе. Дәл қазір қандай кітапты оқудасың? Мен бақ Қазбекбек Тауысарымның Түптүқияннан өзіме шейін кітабын, тарихи кітабын оқып жатырмын. Футболды достарыңмен ойнайсың? Иә. Яғни спортқа жақынсың, иә? Иә. Көңіл күйің қалай? Жақсы. Жақсы, бүгінгі ойынға дайынсың ба? Иә. Онда бастайық. Сын есімнің қандай шырайлары бар? Уақыт аяқталды. Салыстырмалы шырай, ашық шырай. Және? Сабық шырай. Солай кете бере ме? Жоқ. Қарсыластарға кезек. Дұрыс емес. Қарсыластар. Жандос. Жандос. Салыстырмалы шырай және күшейтпелі шырай. Бәрекелді, дұрыс. Көп бір ұштың периметрі. Жазғы демалыс басталып қарсе ұмытылған сәт. Арық қабырларын қосымдыса. Дұрыс, тамаша. Суасындағы қатты жер сілкінісінен не жанартаулар атқылауынан түзілетін толқындар. Цунами. Иә, дұрыс. Дұрыс. Бекнұр, асықпа, уақыт бар. Алтын орда теңгелері қай ханның тұсында шығарылды? Батый хан. Дұрыс емес. Қарсыластар. Үнсіздік. Жауап бар ма? Жоқ. Мүңке хан. Ай сонатасын жазған неміс композиторы. Жауабын білесің, Бекнұр, ойлан. Жауап жоқ. Жоқ. Қарсыластар. Бірінші болып Сақып Жамал басты. Жауап. Бетховен. Бәрекелді, дұрыс. Бекнұр, өзіңе қойылған 5 сұрақтың екеуіне дұрыс жауап бердің. Қарсыластар да қарап қалған жоқ. Жандос пен Сақып Жамал да бір-бір ұпайдан иеленді. Диас, көңіл күй қалай? Жақсы. Жазғы демалыс, былтырғы демалыспен салыстырғанда артықшылығы бар ма, әлде қас қалай өтіп жатыр ма? Немен ерекшеленеді? Артықшылығы жақсы. Былтырғы жазғы демалыста мен Астана ағарына бөлең шығардым. Астана бас қалам. Астана Қазақстанның бас қаласы, егеменді елімнің астанасы. Көркейе бер, ару қалам, көркейе бер. Туған жерім Қазақстанның жас қаласы. Қазағымның елордасы Астанам. Әлі де қадамың бар баспаған, әлі де асуың бар аспаған.
табиғаты ару көрген астанан. Шырқасын, жырласын көкте аспанан, көргейі олашаққа басқадам. Ер жүрек ұландарын көбейсін, әсем ғалам, көркем ғалам, астанам. Тамаша. Сұрақтарға жауап беруге дайын тұр, алдарыңда дияс атты жас балам деп қосып қой. Дайынсың ба, дияс? Иә. Енді шеске сәттір бастаймыз. Шырай жасауға негіз болатын сын есімдер. Бәрі. Барлық сын есім. Иә. Қарсыластар. Қарсыластар. Бізде бірінші Бекнұр. Рақ-рек, рақ-рек. Жоқ, дұрыс емес. Шырай жасауға қатысатын сын есімнің негізгі категориялық ерекшелігі осында. Ол сапалық сын есім ғана шырай жасай алады. Ең кіші Жайсан. Екі. Екі, дұрыс. Жер бетіндегі бір полюстен екінші полюске қарай шартты түрде жүргізілетін сызық. Меридиан. Меридиан, қателеспедің. Алтын орданың бірінші астанасы. Самарқанд. Жоқ, асығыз. Шешім қабылдадың, қарсыластар. Әлі, Бегіндір. Сарай Батыл. Дұрыс айтасың. Маусым ішінде бағыты өзгеріп отыратын жел. Бриз. Қарсыластар. Аяулым. Муссон. Муссон, бір ұпай аяулымда. Диасқа 5 сұрақ оқыдым, соның 2 үйіне дұрыс жауап беріп 2 ұпай алды. Бүгін алғашында қателесіп 1 ұпайына шегерілсе, кейін дұрыс жауап беріп 1 ұпайға толықтырды. Аялымда 1 ұпай бар тартысты, ойынымызды одан әрі жалғастыратын Сақып Жамал. Сақып Жамал, көңіл күйін қалай? Жақсы. Байқап отырғанымызда есімі ерекше екен. Себебін сұрап көрсек, қалай қарайсың? Есіміңді кім қойды? Менің есімімді ата-әжем қойды. Аха, нені білдіреді? Білесің бе мағынасын? Ол әдемілікті білдіреді, сұлулықты білдіреді. Сұлулық, әдемілік, дұрыс, өте сұлу, әдемі, білімді, ақылы көркіне сай. Сақып Жамал, биылғы жаз, биылғы демалыс, несімен есіңде қалмақ? Мен биыл нағашы ата-әжеме барып келдім. Оларды қатты сағындым. Олар нағашы сіңлілеріммен, інілеріммен ойнадым, жақсы көңіл күйімді көтердім. Және біздің ойынға қатысын. Ойынға дайынсың ғой? Иә. Онда сұрақтарға көшейік. Күшейткіш буын арқылы жасалған күрделі сын есімдер қалай жазылады? Дефис арқылы. Дұрыс. Дұрыс. Барлық санға қалдықсыз бөлінетін сан. Білесің Сақып Жамал, қане? Ол сан өте енді. Сақып Жамал, жауап? Жауап жоқ. Қарсыластар? Аяулым. Бір сан. Бір сан. Жоқ. Дұрыс емес. Тағы бар ма жауап? Нөл сан. Нөл. Келесі. Ағыс түзілуінің негізгі себебі? Жел. Дұрыс. Желдің соғуы. Сақып Жамал, асықпа. 1382 жылы Алтын Орда ханы Тоқтамыс қай қаланы өртеп жіберді? Жауап жоқ. Қарсыластар. Бекнұр. Мәскеу. Дұрыс, бәрекелді. Қызыл жұлдыз ғаламшарының қазақша аталуы. Шолпан. Асығыстық таныттың. Қарсыластар.
Таңнұр. Меркурий. Жоқ. Дұрыс емес. Марс. Диас. Дұрыс емес. Қазақша атауын сұрадық. Қазақша Марс деп айтпайды. Қазақша. Жауап. Жауап. Аңырақай. Аңырақай. Сақып Жамал 5 сұрақтың 2-іне дұрыс жауап берді. Бекнұр да қарап қалған жоқ, бір ұпай жинады. Диас аяулым Таңнұр өкінішке орай бір ұпайдан шегерді. Сонымен жорға айналымда өзінің бағын сынап, бабында екен дәлелдейтін келесі қатысушымыз аяулым. Аяулым, жазғы демалыс қалай өтіп жатыр? Өте керемет. Себебі мен осы бұйыл жазғы демалысым жаңа жаңалықтарға толы болды. Сонымен қатар мен бұрынғы жазғы демалысыма қарағанда, қазір мен жаңа кітаптармен өзімнің білімімді бұрынғыға қарағанда толыстырып жатырмын. Аяулым, не оқыдық? Мен қазақ жазушыларының, яғни қазір мен Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романын бастап жатырмын оқып, ал бұрынырақта осы жазғы демалысының басында шетел ғалымдарының, соның ішінде Марк Твеннің Том Сойер атты кітабын оқып бітірдім. Шетел жазушысынан Марк Твенді оқығансың. Том Сойер мен аяулымның арасында ұқсастықтар бар ма? Бар. Ол да бұзық сияқтысың ба? Том Сойер секілді? Әлде? Жоқ, керісінше. Ақылдысың. Айтып берші бізге осы туралы. Том Сойер маған қарағанда кішкене бұзықтау және сабағына басқаша, яғни нашар қарайды. Ал мен оған қарағанда өзімді мақтағаным емес, бірақ мен сабағыма өзім жақсы қатынасам. Ал Гекльберри осы? Гекльберри Том Сойер екеуі бір-біріне ұқсас. Ұқсас, е? Тамаша, ендеше аяулымның айтуына қарап өте ақыл екен білдік. Енді білімнің деңгейін сараптаймыз. Сәттілік тілеймін. Төртінші ұшқын сұрағына көшейік. Аяулым, өзіңді қуантқалы тұрмын, қазір саған 5 сұрақ оқимын, соның кем дегене 3-іне дұрыс жауап берсең, қосымша 2 ұпай алуға толық мүмкіндігің бар. Тосын сыйдан сырт қалма, сол биікті бірге бағындырайық. Бірнеше сөздің тіркесу арқылы жасалған күрделі сын есімдер қалай жазылады? Бірнеше сөз тіркеседі екен? Жеке жазылады. Бөлек жазылады, дұрыс. Бір таңбалы сандардың ішінде неше жайсан бар? Үш. Қарсыластар, бірінші бізде Жандос. Төрт сан бар. Иә, атап бере аласың ба? 2, 3, 5, 7. Тамаша. Қазақстандағы бір жағы ащы, бір жағы тұщы көл. Балқаш көл. Балқаш, дұрыс айтасың. Андронов және Беғазы Дәндібай мәдениеті қай дәуірге жатады? Қала дәуіріне. Қателескен жоқсың. Ғаламшар мәртебесінен айырылған күн жүйесіндегі 9-шы ғаламшар. Плутон. Плутон, тамаша жауап. Міне, бүгін ерекше ойын өтіп жатыр. Аяулымға 4 жақтың сұрағын оқыдым. Соның 5 сұрақтың 4-еуіне дұрыс жауап беріп, 4 ұпай алып, сонда аяқ тосын сыйдың 2 ұпайын қосымша тағалды. Керемет нәтиже. Ал Жандоста бір ұпай бар. Келесі кезек Таңнұрда. Таңнұр, қазір демалыс күндер, бос уақыт көп. Немен айналысудасың? Мен қазір қолөнермен айналысамын. Қолөнердің қай түрімен? Тоқу, сурет салу, бисермен тігу. Бисермен тігу. Керемет, ол бұйымдарды сосын кімге сыйлайсың? Өзімнің туған туыстарыма, сыныптастарыма. Ал бізге ше? Құрбыларыңа. Иә. Ал тағы да басқа қандай жұмыстармен айналысасың? Мүмкін спортпен шұғылданатын шығарсың? Спортпен шұғылданамын. Мен Қан мен тер роман эпопеясын бастап оқып жатырмын. Аха, кітап оқуда. Таңнұр, шетелге шығып көрдің бе демалыс күндері? Иә, шығып көрдім. Қай елде болдың? Ресей Республикасында. Аха, несімен ұнады? Қай қаласында?
Қандай мақсатпен бардың? Железноводск қаласында. Мен онда отбасыммен демалуға бардым. Ал тағы да қай елдерге барғың келеді? Мен Италияға барғым келеді. Жақсы. Келешекте міндетті түрде барасың деген ойдамыз. Ендеше ойынға көшейік. Күшейткіш істеу арқылы жасалған күрделі сын есімдер қалай жазылады? Бірге. Дұрыс емес. Қарсыластар. Зияз. Тіркесіп. Дұрыс емес. Сақып Жамал. Ол бөлек жазылады. Дұрыс. Жарты алманың жартысы неге тең? Өзі жарты алма. Бұның жартысы. Екіден бір. Екіден бір кетем. Дұрыс емес. Қарсыластар. Бірінші болып Сақып Жамал үлгерді. Төрттен біріне тең. Немесе ширегіне, е? Бәрекелді. Желдің жылдамдығы мен бағытын анықтайтын құрал. Таңдыр білесің, география сабағында көп айтылады бұл. Таңдыр жауап. Қарсыластар. Бекнұр. Флюгер. Немесе? Желбағар. Дұрыс. Андронов мәдениетінің алғашқы ескерткіштері қай жерден табылды? Таңнұр? Жауап жоқ. Қарсыластар? Бекнұр? Ресей Федерациясы Андрон қаласы, Ачинск қаласы. Керемет, керемет. Күнге ең жақын ғаламшардың қазақша аты. Меркурий. Дұрыс емес, қарсыластар. Жандос. Қоңырқай. Жоқ. Жоқ. Кәне, табыр ойыншы жауап беруі мүмкіндік бар. Жауап жоқ сияқты. Болпан. Яғни кіші Шолпан. Болпан, Шолпан. Таңнұр, өзіңе қойылған 5 сұрақтың өкінішке орай біреуіне де жауап бере алған жоқсың. Көңіл-күйіңді түсірме. Сақып Жамал мен Бекнұрда 2 ұпайдан, Жандос пен Диаста 1-1 ұпайдан шегерледі. Таңнұрды қуантқым келіп тұр. Тағы бір ұяшық бар. Ал Жандосты жұбатқым келіп тұр, мүмкіндігі бар. Сондықтан 6 ұяшыққа көшпес бұрын Жандоспен аз кем сұхбаттасып алудың реті келіп тұр. Жандос, жазғы демалыста достарың айтуынша, көбі кітап оқиды екен, музыкамен, музыка тыңдап, әйтеуір шаршаған көңіл сергітеді. Ал сен қалай демалып жатырсың? Мен өзім жақсы демалып жатырмын. Себебі мен ең алғаш рет осы Алматы қаласына келіп тұрмын. Және де осындай интеллектуалды сайысқа келу мен үшін мәртебе. Мәртебе. Енді бұл сенің еңбегің және ұмтылысың осы жерге жетеледі деп есептеймін. Жандос, өзің бір сөзін айтып қалдың. Мен болашақта танымал болғым келеді. Сол жолда ерби еңбек етуді мақсат еттім дегенсің. Танымалдылық деген не өзі? Маған сол туралы айтып берші. Ол әйгілік болып табылады. Негізінде танымал адам ол барлығы бола алмайды. Танымалға ең алдымен, мысалға, ол өзі актер немесе өнер иесі, немесе бір маман иесі болу керек. Соның өзі бір маман иесі болса, жетік маман иесі. Ал өнер иесінде де сондай білгір адам болса, ол әлемге танымал болады. Ал Жандос қай салада өз мүмкіндігін сынап көрмек? Қай салада танымал? Хирург болғым келеді. Хирург. Тамаша, өте жақсы, нағыз ілім білімге сусындап, елге қажетті мамандардың бірі деп есептеймін. Арманың қажет, Жандос. Ендеше сәттілік тілей отырып, соңғы ұяшықтың сұрағына көшеміз. Қайталану, қосарлану арқылы жасалған күрделі сын есімдер қалай жазылады? Дефис арқылы жазылады. Дұрыс. Параллелепипедтің үш өлшемі. Биіктігі, ұзындығы, ені. Керемет. Дегенмен асықпа, Жандос. Асықпа, Жандос. Кейде асығыстық ағаттылыққа келеді. Осыны ұмытпа. Келесі, ауа қысымын өлшейтін құрал.
білесің? Барометр. Барометр. Алма. Жандос бүгінгі ойының рекордын жаңартала ма екен, көрейік. Соған сенімді мен. Құрлықтың су кеңістігіне кіріп тұрған бөлігі? Асықпа. Құрлық су кеңістігіне кіріп тұрған бөлігі деп аталады. Қалай аталады? Ойлан, ойлан, кәне, жауап. Жандос? Қарсыластар. Таңдор? Арал деп аталады. Арал емес. Диас. Диас? Бұғаз. Бұғаз емес. Түбек. Жандос, білдің ғой Түбекті, е? Ойға түспей қалды. Соңғы сұрақ. Қай ғаламшарда жыл мезгілдері ауыспайды? Тұрақты екен. Қай ғаламшар болу мүмкін? Плутон. Қарсыластар. Осы ғаламшарда жыл мезгілдері ауыспайды. Ол ғаламшар Юпитер. Қазақша аты есек қырған. Жандос, бес сұрақ оқыдым, соның үшеуіне дұрыс жауап беріп, өте жақсы көрсеткішке қол жеткіздің. Таңнұр мен Диастан бір-бір ұпай шегереміз. Міне, екі айналым сәтті аяқталды, енді екі кезең қорытындысына назар аударамыз. Бекнұр Зиябек, 15 ұпай. Аяулым Досанда, 13 ұпай. Сақып Жамал Нұғыманова да, 13 ұпай. Жандос Айдосовта, 10 ұпай. Диас Өміріп, 9 ұпай. Таңнұр Төлегенова да, 4 ұпай. Бекнұр, аяулым, Сақып Жамал сіздермен келесі айналымда жүздесетін боламыз. Ұпай саны аз болғандықтан өкінішке қарай Жандос, Диас және Таңнұр біз сіздермен осы жерден қоштасамыз. Дегенмен көңілде өкініш болмасын. Сіздер облыстың жеңімпазысыздар. Бұл айналымда республикалық деңгейде өздеріңізді көрсете білдіңіздер. Демек, бұл жеңіс. Ендеше талаптарыңызға нұр жаусын деген тілекпен біз сіздермен осы жерден қоштасамыз. Дәл қазір сол арадайдары Дәулет Төлеутайұлымен бірге. Құрметті көрермендер, бізде әдеттегідей сол арада айдары. Сұхбатымызды біз Жандос, аяулым, Диаспен жалғастыратын боламыз. Жандос, ойын қалай өтті сен үшін? Ойын мен үшін сәтті өтті, жақсы өтті. Енді қап, әттеген-ай дейтін кездер болды ма? Менде? Иә. Андасында болды. Андасында болды. Кім мықты екен? Бекнұрды көр деген сұрақтардың барлығына жауап беріп жатыр. Келесі кім мықты? Сақып Жамал мықты. Сақып Жамал мықты. Ал саған не жетіспеді деп ойлайсың бүгінгі ойында? Менше бұл ойында жылдамдық жетіспеді деп ойлаймын. Жандос, аяулым бізде міне үшінші айналымға өтіп отыр. Аяулымға беретін тілегің, лебізің бар ма жолдайтын? Мен аяулымға осы үшінші айналымға өткеніне тілектеспін. Осы үшінші айналымның жеңімпазы болып келуіне мен құттықтаймын. Құттықтап жатыр аяулым. Көрдің ғой, келесі біздің ойыншымыз аяулым. Мен де сені құттықтаймын үшінші айналымға өтуіңмен. Қандай сезімді бастан кешіп тұрсың? Өте жақсы сезімді бастан кешіп тұрмын. Бағына саған тосын сый ашығы да келіп, тағы да 2 ұпай алдым. Біздің ойында ондай нәрсе көп бола бермейді, 5 ұпай алатын. Сұрақтардың деңгейі қиын болды ма, әлде жеңіл түсті ма саған? Орташа болды, бірақ кейбір сұрақтар күрделі болып кездесті. Ал осы уақытқа дейін бағына байқағанымша сен көп әдеби кітаптар оқиды екенсің, шет елдің. Сонымен қатар біздің ойынға қатысқан кезде әдебиеттен бөлек қандай кітаптар оқыдың? Немен дайындалдың? Мен көбінесе әлемнің жеті кереметтері және де сонымен қатар басқа елдер туралы көптеген мағлұматтар алдым. Аял маусымдық ойынға өту үшін білесің, бізде максималды түрде 16 ойын қорытындысы бойынша рейтинг шығарылады. Сол рейтинг нәтижесі бойынша ең жоғары 6 ойыншы, ұпай жинаған 6 ойыншы маусымдық өтеді. Сол ойыншылардың бірі сен болатынына мен тілектеспін, және де осы қазір үшінші айналымда ең жоғары ұпайларды сен ал. Келістік пе? Келесі біздің ойыншымыз Диас, көңіл күй қалай? Жақсы. Жақсы ма? Азап жоқ сияқты ғой. Сенде бар ма бір өкінетін қап дейтіндей бір тұстарың болды ма ойында? Кейде. Кейде болды. Қай сұрақта қиынға түсті саған? Ғаламшарларымыз қазақша атау. Қазақша атауларымен көп оқымайсыңдар. Энциклопедияда орысша атауларымен жаттайсың ба?
Бұдан былай Қазақстанда қатар алу жүру керек. Біздің ойынға қай облыстан келіп отырсың? Маңғыстау облысынан. Маңғыстау облысы Ақтау қаласында іріктеу оңай болған жоқ. 160-ға жуық бала қатысты. Солардың ішінде суырылып сен шықтың, сен өз аймағының жеңімпазысың. Ойында жеңілсендерде, өмірде жеңілмендер. Сендерде біздің ойынға қатысты деген осындай тамаша әдемі сертификатпен марапаттаймыз. Бұл сендерді біздің ойынға қатысты дегенді растайтын сертификат. Сондықтан да тек қана алға, ешқашан жасымандар. Ал аяулым, мен саған үшінші айналымда тек қана сәттілік тілеймін. Экраннан алыстамаймыз, қазір сол арада Айдарын одан әрі жалғастыратын боламыз. Сұхбатымыз жалғастырамыз. Бізде кезекті ойыншы олар Сақып Жамал, Тағнұр және Бекнұр. Сақып Жамал, үшінші айналымға өттің, көңіл күй қалай? Жақсы. Бағанадан бері бірінші, екінші айналымнан бері қандай өзгерістер бар бойында? Осы ойында сұрақтар тек қана оқу программасы бойынша жүрмейді. Яғни біздің басқа... Басқа саладан да келеді, жан жақтан, иә? Иә. Сақып Жамал, ойыншылар сені басты қарсылас санайды екен. Сен үшін басты қарсылас кім бұл ойында? Мен үшін барлығы да қарсылас, себебі олардың бәрі де өз жерлерінің көшбасшысы болып саналады. Ал көшбасшының бойында қандай қасиеттер болу керек деп ойлайсың? Ең бастысы ақыл болу керек. Одан кейін адамгершілік. Адамгершілік, еңбекқорлық. Және де тек қана алға жылжу болу керек деп ойлайсың ғой. Иә, оларға ешқашан да шегінбей, алға ғана жүру керек. Онда мен саған үшінші айналымда тек қана алға деймін. Сенің бойында ақылдылық та, адамгершілік те барлығы бар. Білесің, бізде маусымдық ойынға өту үшін ең жоғары ұпай жинау керек. Сондықтан да жоғары ұпай сенікі болсын деген тілек айтамын. Келесі біздің ойыншымыз Тағнұр. Түсінемін, көңіл күй жоқ, иә? Әлде бәрі қалпында ма? Барлығы ойдағыдай. Біздің ойынның тренингтері не берді? Тренингтері өз-өзіңді еркін ұстауға, қобалжымауға үйретті. Қобалжымауға үйретті. Ал бағана сұрақтардың біреуіне жауап бере алмадым, өкінішке орай. Не ол, қобалжып кеттім бе, әлде сұрақтарды білмедім бе, мүмкін сұрақтар қиынға түсті ме? Ол қобалжудан болды деп ойлаймын. Әйтпесе біліп тұрдың ғой. Енді Сақып Жамалға және Бекнұрға айтар тілегің бар ма? Мен оларға сәттілік тілеймін, тек қана жеңісті тілеймін. Көріндер ма, сәттілік тілеп жатыр жеңіс, жеңіп шығыңдар. Бекнұр, ойының фаворитісін, бағанын бері ұпайды алдың, ұпайды біреуге бердің, сол кезде қандай сезімді бастан кешірдің сен? Алған кезде қуанышты боламын да, ал берілген кезде әттен айда өкініп қаламын. Ал сұрақтардың көбінің жауабын біліп тұрдың ба? Мен білімші тарихты жақсы біледі екенсің, алтыншы сыныптың бағана андроундықтардың тарихын жақсы білетін сияқтысың. Болашақтағы мамандығың тарихпен байланысы жоқ па? Байланысты. Кім боласың болашақта? Археолог. Байланысты. Яғни содан кейін өзің қызығып, сүйіп оқитыннан сол сұрақтарға дұрыс жауап беріп отырсың ғой. Үшінші айналымнан не күтеміз, Бекнұр? Үшінші айналымнан ең ақылды, ең үздік адам көшбасшы болады деп ойлаймын. Бекнұр, саған енді өзің оңтүстік қазақстан облысында болғандықтан оңтүстік қазақстан облысының тұрғындары, көрермендер саған жанкүйер болып отыр деп ойлаймын. Оларға не айтасың? Оларға мені қолдас, мен олардың үмітін ақтаймын деп ойлаймын. Онда мен де сенімдімін, сен ол қаншама көрерменнің үмітін ақтайтынына. Үшінші айналымда тек қана сәттілік тілеймін. Қымбатты көрермендер, экраннан алыстамаймыз. Қазақстанның әр аймағынан жиналған білімді оқушылар тек қана білім және мәдениет арнасында. Қымбатты 6-шы, 7-шы және 10-шы, 11-ші сынып оқушылары, біз ойынға қатысқыңыз келсе, біз жексенбі күндері сағат 11 мен 1-нің аралығында онлайн түрде Skype-та тест өткіземіз. Біздің ойынға қатыс, бағындысына жеңімпаз атан. Біз сіздерді күтетін боламыз. Қымбатты ойыншылар, екі кезеңде жинаған ұпайларыңыз жойылады. Қазір сіздерге 4 тақырыптан тұратын 10, 20, 30, 40, 50 ұпайлық 20 сұрақ ұсынылады. Үйіне сұрақ және арнайы сұрақ беріледі. Бұл айналымның негізгі ерекшелігі ретінде көмбе жасырылған. Сайыскерлер тақырыпқа сәйкес тапсырмадағы сұрақты білгеннен соң көмбедегі жасырылған затты табуы тиіс. Әр сұраққа ойлануға 8 секунд беріледі. Уақыт аяқталған соң ойыншылар қарсыластың сұрағына жауап беруге толық мүмкіндігі бар. Егер қателессе, бұл айналымда ұпай шегерілмейді. Ойын шарты түсінікті болса, соңғы кезең дода. Дода тақырыптары төмендегідей: айтеке би, спорт кубоктары, тірі ағзалар, ежелгі мысыр. Бізде Бегнұр, бастайсың, айтақырып қоя шық. Айтеке би 30.
Әйтеке би жеті жарғыға қандай баптар еңгізген? Сүйек құны және өнер құны. Бәрекелді, дұрыс. Аяулым. Әйтеке би қырық. Ертеде ұлы жүздің бір жігітіне атастырып, құда түсіп қойған орта жүздің қызы арғынның жігітімен қашып кетеді. Екі жақ өзара дауласып, Төле би мен Қазбекке жүгінседі. Мәмілеге келе алмай жүрген екі жақсы. Әйтеке би келістіріп, қол алыстырады. Әйтеке би екі жақты қалай бітімге келтірген еді. Әйтеке би ең алдымен екі жақты бір-бірімен татуласуға шақырады. Яғни сендер туысқансыңдар, бір-біріңе ағайын боласыңдар. Сондықтан да бұлай дауласудың қажеті жоқ дейді. Сөйтіп оларды бір мәмілеге шақырғаннан кейін Төле биге қарап, сіз жылқының құнын көтеріңіз, ал сол кезде Қазбек биге қарап, ал сіз болсаңыз жесірдің құнын көтеріңіз деп айтады. Қайтарыңыз дейді. Дұрыс айтасың, қабылданады, жауабы өте дұрыс. Құрылпай ауылында. Сақып Жамал, кезек өзіңге. Әйтеке би 50. Бала кезінде Әйтеке үш жолаушыға кездесіп, ізетпен сәлем береді. Жолаушылар ойнап жүрген баланы сол ауылдың бір жолаушысының аты түйіп өлтіріп, соның құнын даулап келе жатқан айтады. Әйтеке сәл ойланып тұрып, даудың кесімін айтады. Баланың кесімі кейін қосуақ бидің кесімімен бірдей болып шығады. Әйтеке не деген еді? Егер сіздің балаңызды ат үй ішінде тепсе, онда сізге толық құнын төлейді дейді. Егер алаңда тепсе, онда оның жартысын төлейді. Ал егер үйден алыс жерде тепсе, онда оның төрттен бірін төлейді дейді. Дұрыс, дұрыс, 50% артық жамалда. Бек Нұр, қандай яшылты таңдаймыз? Ежелгі мысыр 30. Бекнұр, бұл бізде арнайы сұрақ, тақырыпқа байланысты емес. Сұрақты 6 жасар Амангелді Таңшолпан қояды. Экранға назар аударайық. Құрметті ағайлар мен апайлар, сіздерге жасыратын жұмбағым бар. Біз едік. Бірге жарқын біз едік. Тамашада көп болдық, таң атқанда жоқ болдық. Ол нем. Сұрат қайталы жарас па? Біз едік. Бірегей жарқын қыз едік. Тамашада көп болдық, таң атқанда жоқ болдық. Жұлдыздар. Қарсыластарға кезек бере алмаймыз. Дұрыс айтасың, Бекнұр. Аяулым, таңдай ғой. Ежелгі мысыр 40. Мысырдың бұл патшасы Сирияға 17 рет жорық жасап, біздің заманымыздан бұрын 1500 жылдары алдыңғы Азияға аттанған. Жорық нәтижесінде Вавилон, Ассирия және Хет патшалықтары Мысырға салық төлеп отырған. Сонымен қатар ол жері шұрайлы, қазба байлығы мол Нубия елінде басып алған. Бұл қай перғауын? Екінші Тутмос. Дұрыс емес, қарсыластар. Сақып Жамал, үшінші Тутмос. Дұрыс. Дұрыс. Сақып Жамал, кезек өзінде. Ежелгі мысыр 50. Нөл өзенінің батыс жағында Каир қаласының маңындағы Гизада әлемнің жеті кереметінің бірі. Пирамидалар орналасқан. Ең алғашқы пирамида қай перғауынға арнап салынған еді? Хефрен. Жоқ. Қарсыластар. Бекнұр. Жосыр. Дұрыс. Талабыңа тәнтімін, Бекнұр. Ойын ортасындағы сараптамаға назар саламыз. Бекнұр Зиябекте 110 ұпай. Сақып Жамал Нұғыманова 90 ұпай. Аяулым Досанда 40 ұпай. Доданы жалғастырамыз. Бекнұр, кезек өзіңде. Спорт клубтар 30. Олимпиада ойындарында алған орнына қарамастан, 1936 жылдан бастап ең мықты техника көрсеткен боксшыға табыс етілетін жүлде қалай аталады? Бокстан Баркер. Баркер, Вейл Баркер, дұрыс. Енді елімізден осы Вейл Баркерді алған кімдер? Василий Жиров, Бахтияр Артаев, Серік Сәпиев. Бәрекелді. Бәрекелді. Аяулым. Тұрақзалар 40.
Құрттардың дене температурасы 10 градус, қозының температурасы 40 градус. Адам денесінің орташа температурасы қандай? Жерма градус емес, қасастар. Қазір-қазір, кішік баспаймыз. Бегінір. Плюс 36,6 градус. Дұрыс. Тірі ағзалар 50. Лесото елтаңбасында қолтырауын, Венесуэла елтаңбасында жылқы, Аустралия елтаңбасында кенгуру бейнеленген, ал Англияның елтаңбасында бейнеленген жануарды атай аласың ба? Сақып Жамал. Сонымен Англияның. Жауап жоқ. Елтаңбасы есте жоқ, иә? Қарсыластар, аяулым. Мүмкін өрмекші? Жоқ, Бекнұр. Тотығыз. Мүмкін? Жоқ. Арыстан бейнеленген. Иә. Бекнұр? Спорт клубтары 40. Спорт клубтары 40 бейнесірақ, қымбатты ойыншылар тақырыпқа қатысты. Тамашалаймыз. Халықаралық теннис федерациясы жыл сайын өткізетін бұл жарыстың 100 жылдан астам тарихы бар. Алғашқы турнир Бруклинде 1900 жылы өтті. Қазір командалар дәрежесіне қарай 3 топқа бөлінеді. Бірінші топта әлемнің мықты командалар жеңімпаздарды анықтайды. Екіншісі аймақтық топтар, үшіншісі аутсайдерлер тобы. Қазақстан бұл жарыста Азия мен мұхит аралдары аймағында өнер көрсетеді. 1899 жылы Гарвард университетінің студенттері ұйымдастырған теннис жарысы қалай аталады? Бейдер. Швейцария. Жан жақты оқымен танып келе жатыр. Білем. Бұны білесің. 3 секунд уақыт берем. Жауап жоқ. Қарсыластар. Сақып Жамал. Дэвис. Бәрекелді. Өте дұрыс. Аяулым, кезек өзінде. Әйтекеби 20. 7 жасынан бастап Әйтекеби Жалаңтөс батыр мен атасы Ақша ханның тәрбиесінде болды. Би, араб, парсы, шағатай, өзбек тілдерін меңгеріп, дін, құқық, аспан әлемі, тарих, математика пәндерін игереді. Әйтекеби қай жерлерде білім алған? Есіңе түсір айылы. Әйтекеби Ұлықбек медресесінде білім алған. Тағы? Және де оның жақын туысы Жалаңтөс батыр салғызған түгәл ки және де Шардыр атты медреседе. Бәрекелді! Сақып Жамал таңдайға. Ежелгі мұсыр 20. Бейіктігі 5 метрге дейін жеткен, қияқ тұқымдасы көп жылдық өсімдік, әсіресе Нілдің таяз жерлерінде көп өскен. Мұсырлықтар сабағын жұқалап тіліп, қағаз секілді парақтар дайындаған. Өсімдік қалай аталады? Папирус. 20 пай Сақып Жамалда. Сараптама. Бекнұрда 180 ұпай. Сақып Жамал қалыс қалмай келеді 150 ұпай. Ал аяулымда 60 ұпай. Барлығы өзгеру мүмкін. Сонымен Бекнұр. Спорт клубтары 20. Елімізде қазақ күресінен өтетін дәстүрлі сайыс. Қазақстан барысы. Дұрыс. Қазақ бәрекелді. Ал аяулым бар күшіңді жинақтап. Жағдайлар 30. Өте төзімді болуына байланысты. Жануардың терісінен әмиян, белбеу, түрлі сөмкелер жасалады. Португалдар оның етін жеңсік ас ретінде тұтынса, Корей халқы шикі күйінде жей береді. Теңіздегі ең қауіпті жануарлардың бірі саналатын балықтың түрін білесің бе?
суретіне қарасаң, жауапты табу қиын емес. Аяулым. Электр тоғын жіберетін балық. Жауап. Дұрыс емес, қарсыластар? Қарсыластар. Бекнұр. Шайын. Шайын емес. Сақып Жамал. Каспа. Ой. Жоқ. Қандай? Жауап жоқ. Каспер. Жоқ, Каспер емес. Тотас қанат. Сәке? Спорт кубогы елу. Стэнли кубогы спорттың қай түрі бойынша беріледі? Стэнли кубогы. Сақып Жамал? Пинг-понг. Қандай? Пинг-понг. Дұрыс емес, қарсыластар. Аяулым. Шаңғы. Шаңғы спорт. Дұрыс емес, бірді. Қандай? Хоккей, НХЛ. Дұрыс, шайбалы хоккей. Жарайсың, Бернұр. Міне, шын мәнісінде жүзден жүйрік мыңнан тұлпар сайысқа түскен өте ерекше ойын болды. Үш айналым қорытындысы бойынша Бекнұр Зиябекте 250 ұпай. 150 ұпаймен екінші орынды иеленген Сарқып Жамал Нұғыманова. 60 ұпаймен ойынды қорытындылап тұрған аяулым Досанға қошеметімізді көрсетейік. Аяулым, ойын қалай өтті? Тартысты және керемет. Достарыңа айтарың бар ма? Қарсыластарыма, яғни достарыма тек қана сәттілік тілеймін. Және алдағы көптеген жетістіктерге жете берсін, көптеген билеттерді бағындырсын деп тілек тілеймін. Сенің де алар асуларың әлі алда, көңіл күйіңді түсірме, жарай ма? Келесі қатысушымыз 150 пайыз Сарқып Жамал өте жақсы көрсеткіш. Енді жеңіске жетуге не жетіспеді саған? Дайындық. Ал теледидардан тамашалап отырған жанкүйерлеріңе айтар болса, мархабат. Мені қарап отырған жанкүйерлерге мың алғыс. Оларға осы сайыстың адамның ойлау қабілетін жоғар деңгейге дейін апару мүмкін. Себебі ол сайыс өте жақсы. Алдағы уақыттарда өзіңде сайыстарға әлі түсетін боласын, сол кезде міндетті түрде жеңімпаз атанасын, дұрыс қой? Yeah. Бәрекелді. Қымбатты білім сүйер қауым, марапаттау рәсімінен бұрын рейтингке назар аударыңыздар. Үшінші маусымның жеті апталық ойын қорытындысы бойынша жасалған рейтинг. Бекнұр Зиябек оңтүстік Қазақстан облысының ойыншысында 250 ұпай, Мерей Есенбековада 230 ұпай Алматы қаласы, Қажыгелді Шамбылда 170 ұпай Қарағанды облысы, Диана Өміртаевада 160 ұпай Қостанай облысы. Сондай ақ алматылық Аружан Тілеубекте 160 ұпай, ал Сақып Жамал Нұғыманова 150 ұпай Қостанай облысы. Бүгінгі апталық ойынымыздың жеңімпазы оңтүстік Қазақстан облысының білімді ойыншысы Бекнұр Зиябек ойында көрсеткен терең білімі мен жеңіске деген жігері үшін осы мақтау қағазымен марапатталады. Талабыңа нұр жаусын, ортаға шақырамыз. Жеңіс құтты болсын, Бекнұр. Құтты болсын. Дипломды бердім. Мені мазалап тұрған бір ғана сұрақ. Бүгінгі ойында жеңіске жетуге не көмектесті саған? Менің ойымша сенімділік, жылдамдық және өзіме деген өзімнің бойымдағы ақылдықты деп ойлаймын. Жеңістер сериясы жалғасын таба берсін. Қане, биік көтер. Құттықтаймыз. Ақыл көпке жеткізер, өнер көкке жеткізер. Қымбатты білім сүйер қауым, қызықтар мұнымен аяқталмайды. Апта сайын бізбен бірге болыңыздар. Көріскенше, күн жақсы.